Шығыс өңірін ел ішінде алтын Алтай деп атайды. Оған археологиялық қазбалар кезінде табылып жатқан алтын сауытты адамдар себеп. Ал ол жай ғана жәдігер емес, ұлы дала өркениетіне айқын өлшем. Корея президентінің елімізге сапары барысында екі халықтың етене байланысы жайлы айтылған. Оның бір дәлелі қазақ даласындағы алтын өндірісімен астасып жатыр. Өткен ғасырдың 70-ші жылдарында Кенжу қаласынан алтын сапты семсер табылыпты. Ол Кореяның бастауында тұрған ежелгі Шилла патшалығына тиесілі екен. Бірақ мәдени бастауы басқа. Ғалымдар ұзақ жылдық зерттеудің нәтижесінде ол семсердің қазақ жерінде жасалғанын дәлелдеді. Мұндай сипаттауға ие алтын бұйымдар жетерлік. Демек, ежелгі Шилла мен ұлы дала арасында тығыз қарым-қатынас болды деген сөз. Шығыс Қазақстан облысы тарихты тану тұрғысынан ғана емес, басқа да салалардан басым тұрған өңір. Президент Семейден кейін Өскеменде аялдаған еді. Аймаққа сапардың ақпаратын Дастан Сейілханұлы жеткізеді. Кемеріне келген Кенді Алтайдың таулы өлкесін қақ жарып жатқан Ертістің екпіні күшті. Қармағын құлаштай балық қауып, толайым табысты түсті металдан тауып жатқан жұрттың жағдайы жұтаң деуге келмейді. Өңірде өндіріс өркен жайған, кәсіпорындарда табанды еңбек етіп жатқандар көп. Қойнауға біткен кенді керіп, елге керектіні кәдеге асырып жатыр. Өнеркәсібі өркендеген өлкенің өткен жылы шығарған өнімі 2 триллион теңгеге жуықтайды. Қала көркейіп, ажарланып келеді. Бұл мекенге шетелдік қаржыгерлер де қызыға бастады. Айталық былтыр 490 миллиард теңге инвестиция тартылған. Оның 3-тен 1 бөлігі шетелдік инвесторлардың үлесі. Келбеті келіскен өңірге мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев келді. Өскемен қойнау құтқа толы мекен ғана емес, өткенді ішке бүккен жұмбақ қала. Бұл аймақтан қаншама қорым табылды, оның барлығы қазақтың құнды қазынасы. Сондықтан болар Қасым Жомарт Тоқаевқа алдымен қазба жұмыстары кезінде табылған сирек жәдігерлер көрсетілді. Біздің ерамызға дейінгі 4-ші, 3-ші ғасырларда өмір сүрген адамның киімінің қалдықтары, шашының қалдығы. Бұл өте құнды нәрсе. Аса құнды нәрсе бұл. Осыдан кейін мемлекет басшысы облыс жұртымен жолықты. Кездесуде Қасым Жомарт Тоқаев кенжелеп қалған салаларды да жіпке тізді. Президент өңірде жұмысы жүргендердің әлі де азаймай жатқанын айтты. Оларды еңбекпен қамту үшін шағын және орта бизнеске дем беру керек деді. Создание постоянных рабочих мест, развитие продуктивной занятости. Жаңа жұмыс орындарын құруға, шағын және орта бизнесі дамытуға республикалық бюджеттен 5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Қаржы мақсатты түрде жұмсалуы тиіс. Әкімдердің жұмысы елді еңбекпен қамтумен бағалануы керек. Өңірде экология мәселесі өзекті. Ауаның күрт ластануынан ауру жұқтырып дертіне шипа іздеп жатқандары көп. Меня особо беспокоит рост болезней системы кровообращения и злокачественных новообразований. Қан айналымы жүйесі бұзылғандар күрт көбейген. Бұл аймақта осы дертке шалдыққандар саны республиканың орташа көрсеткішінен 1,5 есеге көп. Бұған ауаның ластануы себеп болып отыр. Сондықтан өңір басшылығы елді алаңдатқан осы мәселені шешуі керек. Өскеменде ауыз судан тарыққандар да бар. Тысқары жатқан аймақ тұрғындары тіршілік нәрінен тарығып, амалсыз арық жағалауға көшкен. Президенті бұл түйткілде бейжай қалдырмады. На сегодняшний день в области из 710 сельских населенных пунктов. Осы күні облыста 710 елді мекен бар. Соның тек 54% ғана орталық су құбырына қосылған. Өңірлерді дамыту бағдарламасына сәйкес 2020 жылы халықтың 80% таза ауыз сумен қамтылуы керек. Әрбір Қазақстан азаматы жайлы өмір сүруі тиіс. Атаулы әлеуметтік көмектің уақытылы берілмеуіне байланысты Қасым Жомарт Тоқаев тиісті жәрдемақыны тағайындауға асықпағандар түптің түбінде қатаң жазаланады деді. Тұрғындарға атаулы әлеуметтік көмек беру мәселесін кешіктіргендерді қатаң жазаға тарту керек. Бұл сұрақ қазір көптің көкейінде жүр. Егер берілген тапсырма уақытылы орындалмайтын болса, айыптыларды жазаға тартуды қолға аламыз.
Ел үкметімен өңір башылығына осындай міндеттер жүктеген президент елдегі жең ұшынан жалғасқан жемқорлықпен қатан күреш жүргізетін ескертті. Сондай-ақ ел арасында бейбітшілік пен келісімді сақтауға бар күш жүгерін салатынын айтты. Алқалы жиында өңірдің белді кәсіпкерлерімен әлеуметтік саланың ілгерілеуіне ат салысып жүргендер сөз сөйледі. Жиын соңында Қасым Жомарт Тоқаев өңірдің қазіргі жүрісінен жаңылмайтынына, адымын әлі де алшаң басарына сенім білдірді. Өрдегі Өскеменнің өрісін кеңейткен өндіріс орны осы. Әйгілі Қасың қуаты жөнінен әлемнің алпауыттарынан қалыс қалмайды. Қазір мұнда 4 ірі зауыт бар. Мырышты да, мыс пен қорғасынды да өндіреді. Алтын мен күмісті шығарады. Олардың өнімдеріне іргелес елдерде сұраныс жоғары. Елдің өндіріс қуатын арттырып отырған кешен жұмысымен Қасым Жомарт Тоқаев танысты. Қазір мұнда 20 мыңға жуық адам тынбай еңбек етіп жатыр. Кәсіпорын жаңа жабдықтармен жарақталған. Біздің ірі инвестициялық жобамыз осы мыс балқытатын зауыт. Одан бөлек мырыш зауытын күрделі жөндеуден өткіздік. Оның құрылысына 970 миллион долларға жуық қаражат жұмсалды. Біз инвестиция тарту мәселесіне жіті мән беріп білеміз. Сол арқылы кешеннің адамын әлі де алшаңдату көзделіп отыр. Мыс балқытып құрыш құйған жұмысшылардың жалақысы да өскен. Биыл олардың табысы кемінде 10%-ке ұлғайыпты. Кешен басшылығы қызметкерлердің қауіпсіздігіне де жіті мән беріп отыр. Өте қиын болды. Еңбекақы төленбейтін көп қиыншылықтар болды. Қазір ондай заманның бәрінен өттік. Қазір бәрі жақсы. Еңбекақы, әлеуметтік жағдай бәрі ойдағыдай. Кәсіпорын жылына 190 мың тонна мырыш, 144 мың тонна қорғасын өндіреді. Өткен жылы 52 тонна алтын шығарылған. Өндіріс орнына жауаптылар мұнымен тоқмейілсіп қалмақ емес. Олар алдағы 5 жылда кәсіпорынның қарымын күшейтуге 15 миллиард теңге жұмсауды көздеп отыр. Мүдде бір, мақсат тайқын. Ол өр Алтайдың өрісін өсіріп, елдің құлашын кең серпіту. Дастан Сейілханұлы, Ержан Қанапияұлы, Бақытбек Нұртаев президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн.